Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ойын кеңістігіндегі бағдарлы дағдыларын үйрету. Жалпы сабақта қол жеткізетін оқу мақсаттары бұлар қимыл қозғалыс комбинацияларын және олардың кейбір жаттығулардағы реттілігін білу және оны орындау. Жалпы оқушылар, сіздерге арналған сұрақтарымыз бар. Бірінші сұраққа тоқталатын болсақ, бірінші, басқыншылық ойындарда ойын кеңістігінде қандай бағдарлау дағдылары қажет? Сіздерге жоғарыда суреттерді дайындадық. Жоғарыдағы суреттерге қарасаңыздар, барлығы басқыншылық ойындардың көрінісі. Бұнда футбол, волейбол және судовы спорты көрсетілген. Және төменде ашылып жатқан видеоматериалда осы спорт түрлеріне арналған жаттығулар. Мұқият қарап алыңыздар. Бұл көрсетіліп жатқан жаттығуда бұл әсіресе футбол ойынын дамытуға арналған жаттығулар. Бұл жаттығулар аяқтың ептілігін дамытуға арналған. Екінші видеода бұнда жаттығу, ол баскетбол ойынның техникасын дамытуға арналған жаттығулар. Келесі, екінші сұрағымыз, жылдамдықпен үйлестіруді қалай дамытуға болады? Мұнда жоғарыда көрсетілген видео материалда жылдамдықты дамытудағы жаттығулар көрсетілген. Мысалға, жылдамдықты кез келген уақытқа қарамай, кез келген мезгілге қарамай, сыртта болсын, іште болсын, бір ғана құралмен де дамытуға болатыны көрсетілген. Екінші видеомызда ешқандай құрал жабдықсыз, жай ғана алаңда дамытуға болатыны көрсетілген. Мұқият қарап алыңыздар, тағы да бірлік. Ал енді келесі кезекте бізді жаңа сабақ бойынша сіздерге видео материалды дайындаған болатынбыз. Ол видео материалды көрейік. Жалпы оқушылар, бұл видео материалда бір ғана саты арқылы бұл бірнеше жаттығу түрін істеуге болатыны көрсетілген. Және де бұл жаттығулар жалпы аяқтың жылдамдығын, ептілігін дамытуға арналған жаттығулар. Арнайы сағат арқылы жасалған жаттығулар. Бұл жағдайда енді футбол ойындағы техниканы дамытуға жақсы үлес қосады. Мысалы айтайық, әсіресе допты алып жүрген кезде, қарсыласын алда өткен кезде, алда өтуге, дамытуға арналған жаттығулардың түрлері. Жалпы, егерде сіздерде үйде арнайы саты болмаған жағдайда, бұны үйде еденге бора арқылы сызып, осы сатын болады, және де ленталар арқылы, таяқшалар арқылы жасап, үйден қайталап істеуге болады. Барлық жаттығулар аяқтың жылдамдығын, ептілігін дамытуға арналған жасалған. Мұқият қарап алыңыздар. Жалпы оқушылар, бүгінгі тақырып бойынша қысқа мәліметіміз осы. Келесі сіздерге арналған сұрақтарымыз бар. Ол сұрақтарға жауап беріп отырамыз. Тапсырмамыз. Бірінші тапсырмамыз
бұл үй жағдайында арнайы саты болмаған жағдайда жаңа айтқандай бормен еденге төменде тапсырма көрсетіліп кеткен. Бізде суретіміз соған қарап істейсіздер. Сатын салуға болады, немесе қолжетімді заттармен, мысалға жаңа айтылғандай таяқшалармен, ленталармен, тағы басқа сол заттармен тапсырманы орындаймыз. Және де видеодан көрген арнайы жаттығуларды орындай отырып, әр жаттығуды 5 реттен қайталайтын боламыз. Және бұл тапсырманы бойынша бағалау критерийлері бұлар тоқталатын болсақ, жылдамдық пен үйлесімділіктің арнайы жаттығулары кешені құрастырып көрсете алады. Жаттығуларды орындаған кезде 1-1 4-3-те өткізбейді, және жаттығулардың қатесіз орындайды. Және де оқырға айта кететін болсақ, тапсырманы орындаған кезде маған сіздер чат арқылы көрсетілген чатқа жібересіздер, сол арқылы біздер бағалайтын боламыз. Формативті бағалау бұл бағдаршам әдісімен бағалаймыз. Бұнда көрсетілгендей жасыл түс өте жақсы, сары түс қызыл, сары жақсы, қызыл түс қанағаттанарлық деген. Және екінші тапсырмамыз бұнда жеке-жеке доппен жаттығыңыз дейді. Әр қайсыңыз жеке доппен жұмыс жасау барысында допты дәлдікке тебу, допты түзу қақпаға тебу, белгіден көтеріп тебу жұмыстарını орындаңыз. Төменде көрсетілген суреттерге мұқият қарап, осы жаттығуларды қайталап істеуге болады. Және бағалау критерийлері допты тебудің кем дегенде жеңілдетілген бір түрін көрсетеді, комбинациялық жаттығуларды доппен орындайды, допты алып жүру түрлерін түсіндіреді, допты аяқтың ішкі және сыртқы жағымен тебудің әдіс тәсілін көрсетеді. Және де сіздерді формативті бағаламақта біздер бас бармақ әдісімен бағалаймыз. Бұнда жасыл түс өте жақсы, сары түс жақсы, қызыл түс қанағаттанарлық. Келесі кезеңде бізде сабақты бекіту, сұрақ-жауап әдісі. Сабақты бекіту, сұрақ-жауап әдісі бұл көрсетілген сұрақтарға сіздер жауап бересіздер. Бұнда тоқталып кетейік. Бүгінгі сабақта айтылған басқыншылық ойындардан басқа тағы қандай спорт түрін жатқызамыз. Екінші сұрағымыз, жылдамдықты дамыту кезінде қандай жаттығудың орындаған жөн? Келесі сұрақ, жылдамдық пен ептілікті үй жағдайында дамыту мүмкін бе деген сұрақ. Төртінші сұрағымыз, қысқа қашықтыққа жүгіру бұл жылдамдықты дамыту жаттығу жатады ма? Осы сұрақтың жауаптарын ортақ чатқа жібереміз. Сол ортақ чатқа жібересіздер. Сіздер жауап берген арқылы біз сабақты қалай түсінгендеріңізді, меңгергендеріңізді біле аламыз. Және де бізде енді оқушылар бұл сабағы бойынша біз кері байланыстарыңызды берсеңдер, кері байланыс біздер бағдаршам әдісін қолданамыз. Бұнда қызыл түс маған түсінікті, сары түс менің сұрағым бар, және жасыл түс менің түсіндім. Осыларды ортақ чатқа жібересіздер. Осымен сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.